Биылғы жыл біраз жайттармен есте қалды. Жылжымайтын мүлік нарығында түрлі өзгерістер болды. Елде баспана қымбаттады, үй алудың жаңа тәсілдері енгізілді. Зейнетақы қорындағы артық ақшаны үйге жұмсауға рұқсат берілді. Міне, бүгін осының барлығын жіпке тізіп көреміз. Елде баспана бағасы күрт қымбаттап кетті. Сарапшылар 26%-ке өсті деп жатыр. Тұрғын үйдің қымбаттауына құрылыс материалдары бағасының өсуі әсер етсе керек. Ең қымбат үйлер Елордада. Мұндағы баспананың шаршы метрі 436 мың теңгеден сатылды. Сосын Алматы, ізінен Шымкент пен Атырау келеді. Мамандар осы аймақтарда баспанаға сұраныс жоғары болды дейді. Ал ең арзан үйлер Таразда сатылды. Сосын Қызылорда өңірінде жайлы үйлерді жақсы бағаға табуға мүмкіндік болды. Талдықорғандағы бағада басқаларына қарағанда төмендеу. Құрылыс материалдары қымбаттаса, жаңадан салынған үйлердің бағасы өсуі заңдылық, ал екінші нарықтағы баспананың қымбаттауына еш негіз жоқ еді. Мамандар мұны инерцияның әсері дейді, бағаны тұрақтандыру үшін жаңа үйлерді көптеп салу керек екен. Келесі жылдан қандай бағдарламалар қосылатына байланысты, одан кейін барып біздің осы үйлердің эксплуатацияға берілуіне байланысты. Жаңа үйлердің көптеп салуына байланысты. Өйткені білесіздер ғой, негізі бағаны тоқтататын ол бізде конкуренция дейді. Сондықтан бағаны тоқтататын осы біздің жаңа үйлер келетін екінші нарықты. Сондықтан бірінші нарықтан көптеген үйлер күтеміз. Осы тұста үйлерді жалға беру құны да өскенін тілге тие кеткен жөн. Жаңа оқу жылы басталып еді, баға шарықтап шыға келді. Тіпті екі есеге дейін көтеріліп кетті. Мамандар мұны аш көздік дейді, өйткені былтыр індет өршіп тұрғанда пәтерлерін жалға беріп келгендер табысынан айырылып еді. Соның орнын толтыру үшін биыл бағаны бірден өсіре салды. Жаңа оқу жылы басталған кезде елде жалға берілетін үйлердің бағасы біраз өсті, тіпті екі есеге деуге болады. Әсіресе мына Елордада, Алматы қалаларында. Бұл келесі жылда жалғаса ма бағаның өсуі? Енді бұл бағаның өсуі мен тұрақталады деп ойлаймын. Келесі жылы жақсы жаңалықтарға толы болады деп ойлаймын. Өйткені келесі жылы бізде осы пандемияны толық ашып болмайды деген, тоқтатылады деген кішкен жаңалықтар бар. Сол жаңалықтар егер рас болса, бізде онда баға тұрақталады. Тұрақталғанда қазіргі қалпын сақтап қала ма, әлде арзандау да мүмкін ба? Қалпын сақтайды деп ойлаймын. Бірақ бұдан арзандамайды? Арзандамайды. Кейбір сарапшылар елдегі баспана бағасының өсуіне зейнетақы жинақтарын пайдалану да әсер етті дейді, өйткені сұраныс күрт көбейіп кеткен. Зейнетақы жинақтарын пайдалануға рұқсат берілген соң, қанша адам қаржысын баспана алуға немесе ипотекасын жабуға жұмсады? Жалпы осы инициатива жүзеге аса бастағаннан бастап, 21 жылдың басынан бастап 403307 адам осы зейнетақы қорындағы қаражатын пайдаланды. Соның ішінде 187472 адам, яғни 46%, олар нарықтан ешқандай несиесіз тікелей үй сатып алуға жұмсады. Яғни жинақтаған ақшалары сол үй сатып алуға жеткілікті болғандықтан солар сатып алып отыр. Одан кейін ең үлкен үлесті алып отқан бұл 15%-да 58979 адам. Олар отбасы банкіндегі бұрын алған несиелерін жабуға жұмсап отыр. Бұл енді 15%-ның шамасында болып тұр. Жастар да, егде жастағы кісілер де зейнетақы қорында артылған ақшасын өз қажетіне жұмсауға тырысып жатты. Ал келесі жылы зейнетақы жинақтарының шекті мөлшері өседі дегенді естігенде жұрттың көңіліне кірбің түскені анық. Бірақ президент бұл мерзімді ұзартты, енді келесі жылдың сәуіріне дейін адамдардың тағы да жанталасуына тура келеді. 14 желтоқсанда қосылған жаңа ережелерге сәйкес жер телімін бөлек сатуға рұқсат берді. Бұрын алғашқы редакция ондай жоқ тұғын, тек қана жерді аласың, ол жермен бірге сен сол жерде тек жер үйді салуың керек тұғын. Бөлек сатуға мүмкіндік болмайтын. Енді қазір жер телімін бөлек сатуға рұқсат берді, бірақ 24 айдың ішінде сол жердің үстіне үйді тұрғызып, қаражаттың мақсат жұмсалғанын растау керек болады. Бұқараның жалғыз үміті зейнетақы жинақтары секілді көрінеді осы күні. Бұрын баспана кет барда біраз жеңілдеу еді дегенді естіп қаламыз. Бірақ нарықта сауда саттықтың тоқтап қалғаны байқалмайды. Керісінше дамып жатыр. Цифрлық ипотека деген ұғым пайда болды. Биыл жазда сыналған жобаға 100 деген отбасы қатысып, баспаналы болып үлгерген.
барлық Қазақстан азаматы қатыса алады. Ең бастысы, егер алғашқы жарнаңыз 50%-ға дейін болатын болса, міндетті түрде ресми табыс көзі болу керек. Ал егер алғашқы жарна 51%-дан жоғары болатын болса, онда табыс көзін растамай, жылжымайтын мүлік ала аласыз. Шарты міндетті түрде несе тарихыңыз соңғы 3 жылда таза болу керек. Басқа ешқандай шарттары жоқ деп айтсам болады. Өйткені, яғни басқа бағдарламаларда міндетті түрде ипотека болмау керек, немесе жылжымайтын мүлік атында болмау керек болатын болса, мұнда ондай ешқандай шектеулер жоқ. Тек қана шектеу бар алатын жылжымайтын мүлікте. Яғни, біріншіден, сіз алайын деп жатқан жылжымайтын мүліктің шаршы метрі 29 шаршы метрден төмен болмау керек. Және де алынатын жылжымайтын мүлік 1965 жылдан жаңа болу керек. Яғни, тек қана 65-тен бастап қабылданады. Ал жеке тұрғын үй алғыңыз келетін болса, жер үй, онда бұл бағдарлама арқылы ала алмайсыз. Цифрлық ипотека 3 жылдан 15 жылға дейін беріледі. Бастапқы жарнасы 20%, сыйақы мөлшерлемесі 11%-ке дейін барады. Ал банк ең көп дегенде 70 миллион теңгеге дейін қаржы береді. Мамандар цифрлық ипотеканы әзірлеген кезде әлемдік тәжірибеге сүйендік дейді. 10 шақты мемлекетті байқап көрген. Алпауыт деген елдердің өзінде өтінімді онлайн беруге болады, ал қалған шаруаны менеджерлердің көмегімен жалғастырасыз. Ал Қазақстанда жүзеге аса бастаған жоба бастан аяқ онлайн форматта өтеді. Кейбір адамдар енді өзінің жеке мәліметтерін ақпараттық жүйелерге енгізуді тартынып жатады ғой. Қауіпсіз ба бұл жүйе, қалай айтасыз? Бұл енді бұл барлық үшін өздерінің олар осы қауіпсіздік ең алдымен банк цифрлы ипотека жүйесін жасағанда мамандар ең бірінші қауіпсіздік мәселесін жолға қойды. Ол жеке мәлімет сіз бәрібір банкке апарып бересіз, осы өзіңіз апарып берсеңіз, қағаз қағаз өзіңіздің куәлігіңізді бересіз, оны сканда бәрі жеке мәліметіңіз банкке келеді. Сондықтан қазір цифрлық тұрғыдағы берген қауіпсіздігі одан ешқандай төмен емес. Керісінше бірден базаға түседі, ешкімнің қолына түспейді, жаңағы папкада сақталып жатпайды банкте. Сондықтан ол өте тиімді. Биылғы жылғы жаңашылдық мұнымен шектелмейді. Басқалада Елорда жастары бағдарламасы іске қосылды. Оған жасы 35-тен аспаған, тұрақты жұмысы бар, кемі бір жыл тіркеуде тұрған және басында баспанасы жоқ жастар қатысуға мүмкіндік алды. Осы бағдарлама аясында 2021 жылы 1179 өтініш келіп түскен болатын. Іріктеу аясында біз 811-ін кері жауап берген болатын, себебі қандай да себептер бойынша оның ішінде мекенжай тіркеу жоқ Нұрсұлтан қаласында, немесе белгілі сфера бойынша жұмыс орны келмейді, немесе орын мемлекеттік емес, және тағы да басқа да себептер бойынша кері жауап берген болатынбыз. Оның ішінде 298 резервтік списокта тізімдерде қазір, және 70-і отбасы банкке жолдама берілген болатын. Бағдарламаға денсаулық сақтау және білім беру салаларында қызмет қылып жүрген жастар қатысты. Сосын мәдениет пен спорт саласында жүргендерді бақсынады. Бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлері, әлеуметтік салада еңбек ететіндер және коммуналдық қызмет өкілдері де бұл жобадан үмітті болды. Ең бастысы, мамандар балалар үйінде тәрбиеленген, ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға басымдық берді. Бұл бағдарлама Елорда жастар бағдарламасы негізінде 3 жылға бекітілген. Осы жылы 2021 жылы бұл бағдарлама бірінші рет іске асырылды. Яғни 2021-2023 жылдары бұл бағдарлама тағы жалғасын табатын болады. Бағдарламаның басталуы жайлы ақпаратты біз интернет ресурстарымызда жариялаймыз. Жыл басында ел билігі биыл 17 миллион шаршы метр тұрғын үйді қолданысқа беруді көздеген еді. Егер осы межеге жетсе, онда сөзсіз рекорд болады, өйткені Қазақстанда небәрі бір жылда мұндай көлемдегі үйлер әлі ел игілігіне беріліп көрген жоқ. Сол себепті құрылыс саласында жүргендер барын салуда. 11 айдың нәтижесі бойынша 13,4 миллион шаршы метр тұрғын үй салынып қойған, құрылыс саласына тартылған инвестиция көлемі 2,2 триллион теңгеден асады. Келесі жылы елде бірыңғай тұрғын үй бағдарламасы пайда болады. Оны әзірлеуді президент тапсырған еді. Қазір министрлік тиісті заң жобасын дайындап жатыр. Әзірге шарттары белгісіз, бір анығы бұл жоба да мыңдаған отбасына баспаналық болуға септеспек.